Армысыз құрметті телекөрермен, Атырау телеарнасының тікелей эфирінде әлеуметтік қоғамдық саяси бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Ақмарал Бесембаева және студия қонағы ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы егін шаруашылығын дамыту бөлімі басшысының міндетін атқарушы Азат Қапанов. Бүгін біз тікелей эфирімізде егін шаруашылығын дамыту тақырыбында әңгіме өрбітетін боламыз. Осы тақырып бойынша сауалдарыңыз болса 8700-305-1200 нөміріне WhatsApp желісіне жолдасаңыздар болады. Азат Салаватұлы, студиямызға қош келдіңіз. Бірден сауалдан бастап кетейік. Жалпы осы егін шаруашылығы бойынша былтыр егіс алқабының көлемі қандай болды? Жалпы қыста шығын болған жоқ па? Өздеріңіздің қойған жоспарларыңыз толықтай орындалды ма? Рахмет сұрағыңызға. Былтыр Атырау облысы бойынша 10290 гектар егістік алқап егілген болатын. Биылғы жылы өткен жылмен салыстырғанда 535 гектарға артып отыр. Яғни 10825 гектар егуді жоспарлап жатырмыз. Қазіргі таңда егу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Егістік жұмыстары сәуір айында басталды. Ерте көкөністер өсіру үшін жылыжай кешеніне көшеттеріне отырғызып, сол сияқты солар басталып, кейінгі тұқым сеуіп, келесі өнімдер егуді егіп жатыр. Сонымен қатар айта кетсем, картоп 2150 гектар жоспарланып жатыр, көкөніс 3050 гектар, сонымен қатар бақша 1400 гектар және мал азық дақылдары 4220 гектарды егу жоспарланып жатырмыз. Қазір егін егіліп жатыр. Күні бүгінге айта кетсек, 2600 гектарды егін егілді. Картоп, бақша, көкөніс, мал азық дақылдары. Сонымен қатар көктемгі егістік жұмыстарына 780 ауыл шаруашылық техникасы қатысып отыр. Соның ішінде 450 ауыл шаруашылық техника тракторлар, 330 ауыл шаруашылық құрылғылар, су насостары жұмысқа дайын қатынасып жатыр. Яғни 10290 гектар былтырғы жылы орындалды. Яғни жыл сайын егіс алқабы артып келеді, иә? Дәл өзі артып келе жатыр. Түсінікті. Енді өткен жылы жалпы қай көкөністің түрі көбірек жиналды? Білуімше әкімдіктегілер осы сақтандыру қоймамызда былтырға қарағанда биыл көкөніс көбірек болады деп айтқан болатын, иә? Өткен жылы осы бойынша толықтырып айтсаңыз. Өткен жылы енді біздер көкөніс пен картоп дақылдары жақсы егіліп, биылғы қыс бойы қорда болып, халыққа қол жетімді бағада ұсынылды. Биылғы жылы енді айта кетсек, енді тоже өткен жылмен салыстырғанда ұлғайып жоспарымыз бар. Енді әлі қай айтып отырмыз, жаңағыдай егістік жұмыстар әлі де жалғасып жатыр. Біздер енді көкөніс картоптан қыс мезгілінде тапшы болған жоқ, барына қол жетімді бағада ұсынылды шаруашылықтарда. Ендігі биылда енді жоспар бойынша егіс көлемі егіліп өнім алатын болсақ, яғни өткен жылдағыдай тапшы болмайды деп үмітіміз бар. Яғни көкөністердің түрінен картоп көп шықты, иә, былтыр? Картоп та бар, көкөніс, жуа, сәбіздер, қырыққабат бар. Барлығы жеткілікті. Әлеуметтік маңызы бар тағамдар ғой енді. Түсінікті. Жалпы осы облыста қанша осы шаруа қожалығы бар? Оларға жағдай жасалған ба? Және биыл қанша субсидия қарастырылған оларға? Облыс бойынша биыл 350 шаруа қожалық және жеке секторлар, бағанағы айтқан 10825 гектар егістік алқап егеді деген жоспарымыз бар. Енді субсидия әр салаға қарастырылған, инвест субсидиямыз, бағанағыдай су үнемдеу технологиясын, капельное орошение дейміз қазіргі, соның құрылғылары, насос, фильтр және де басқа да құрал жабдықтарына субсидия беріледі. Сосын жаңбырлату технологиясына субсидия төленеді. Сонымен қатар су жеткізу үшін егістік алқабына пайдаланған суға субсидия төленеді. Содан тұқымға субсидия, пестицидтер
өсімдіктерді арам шөптерден және зиянкестерден қорғау мақсатында пайдаланатын пестицидтер бар, солардың бәріне субсидия қарастырылған, жылдан жыл қарастырылып, жеткілікті ақша жетіспеу ондай факт орын алған жоқ. Шаруашылықтарға, мынау ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне үкімет тарапынан барлық жағдай жасалып жатыр. Берілетін субсидия уақытында төленіп жатыр. Жалпы сол субсидиялардың көлемін айта аласыз ба? Мысалы жаңа түрлерін айтып жатсыз ғой, қандай бағыттарын төленетін. Ал жалпы көлемі қанша қаражат? Су көзіне төленетін 356 миллион теңге қарастырылған. Пестицидқа 9 миллион жарым қарастырылды. Инвест субсидияға 235 миллион теңгеде қарастырылған. Және тыңайтқышқа 23 миллион теңге қарастырылған. Және де бана айта кетейік, шаруа қожалықтар бана өтініш берген кезде резерв дейтін бар. Мысалы, жоспардан ақшамыз, қаражатымыз жетпей жатқан жағдайда заявканы берген кезде резерв көрсетті. Келесі жылы, мысалы, өткен жылдыққа тапсырған болса, 24-тің 1-90-ына дейін ақша жетіспеген ақшаның қаражатын алып, шаруашылықтарға уақытында төленеді. Ол заңда көзделген сондай резерв деген. Түсінікті. Жалпы субсидияның көлемі де былтырға қарағанда салыстырмалы түрде биыл артты ма? Өткен жылмен салыстырғанда біздер бана айтып отыр, артып отыр. Бірақ енді өтінішке, бана шаруашылықтардың өтінішіне сәйкес субсидия бана да артық болған жағдайда тиісті қаражат бөлініп, үстіне төленеді. Біздер енді ақша, бана айтқан өткен ақша қарастырылды. Бұл енді біз шаруа қожалықтар берген жағдайда, артық жетпей жатқан жағдайда үкіметтен ақша тиісті қаражат бөлініп, қаражат төленеді. Түсінікті, рахмет жауабыңызға. Енді осы егін шаруашылығында жаңа айтып өттіңіз ғой, бірақ осыған тоқталсақ техникаға. Техника жеткілікті ме, қанша техника бар? Техника, ауыл шаруашылық, доңғалақты техникалар жеткілікті. Шаруа қожалықтар лизинг арқылы, аграрлық кредитный корпорация арқылы, жеңілдетілген несие арқылы шаруа қожалықтарға үкімет тарапынан жағдай жасалған. Жылма жыл техника жаңартылып келе жатыр. Айтсақ, өткен жылмен салыстырғанда биыл уже 5 айында біздерде уже 25 жаңа техника алынды аудандардан. Және де жаңағыдай керекті құрал жабдықтар, сепкіштер бар, жер жыртқыш құрал жабдықтар жылдан жылға алынып, көбейіп, халыққа жеткілікті шаруа жоқтарға. Ондай тапшы орын алған жоқ. Түсінікті. Енді осы егін шаруашылығы жалпы аудандары бойынша қай ауданда басым? Енді бәрімізге белгілі басым аудан Махамбет ауданы, кейінгі Индер ауданы, Атырау қаласы, ауылдық округтер, содан Құрманғазы ауданы. Қалған енді аудандар желеп-желеп ұлғайып келе жатыр. Енді өздеріңіз білесіз, судан қашық орналасқасын, кішкене егістік алқаптары желеп-желеп дамып келе жатыр. Ең бастысы жайық бойында орналасқан аудандар егістік алқапты өсіріп жатқан. Яғни Махамбет ауданы. Махамбет ауданы көп бөлімі болды. Түсінікті. Енді осы ішкі өнімнің үлесін арттыру бағытында жалпы қандай жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі уақытта? Енді ішкі бағыт арттыру мақсатында шаруашылықтар біздің Атырау қаласында тұқым алатын кәсіпорындар бар ғой, сататын мағдай. Шетелдің тұқымдарын, дилерлер біздің Атырау қаласына орналасқан. Шаруа қожалықтар басқа өңірге бармай-ақ осы Атырау облысында агроәлем деген мекеме бар, содан тұқымға керекті бана айтқан капельный орошение деп отыр ғой. Бүкіл егістік алқапқа қажетті құрал жабдықтарын біз Атырау қаласынан алады. Сонымен қатар үлкен бағанағыдай картоп тұқымдарына үлкен көлемде тонналар болсын,
көршілес Ресей Федерациясынан сол жақтан тасымалданады шаруа қожалықтарға. Көп бөлігі біздің Атырау қаласында бар шаруа қожалықта соны пайдаланып отыр. Және де сол алған тұқымдарына любой бәрі заңды сол мекеме арқылы алған документтермен субсидияға документ тапсырып сондай жағдай жасалған. Түсінікті. Енді осы алдағы уақытта қыста көкөністің бағасы қымбаттайтын сәттер болады, осы бағытта өзге өңірлермен жалпы келісім шарт жасалады ма сіздерде? Яғни өзге өңірлерден көкөністер әкелу, емшіліктерді әкелу бойынша? Өзге өңірлерден біздер биылға жылға жасалып отыр. Біздер отбасы шаруа қожалық деген осы ауданымызда шаруа қожалық бар. Махамбет ауданы шаруа қожалығы. Биылғы жылы ерте пісетін көкөніс өнімдері бойынша картоп және пияз өніміне Қазтрейд акционерлік қоғамы арқылы Шымкент қаласында кездесу өтіп, Өзбекстан елінен 120 тонна көкөніс алуға келісімшартқа отырды қазіргі таңда. Себебі бояқ ерте пісетін болғасын, сол бағытта халыққа қол жетінді бағада болу үшін сонда келісімшартқа отырды. Кейінгі ары қарай маусым шілдеге қарай өзіміздің өнімдеріміз шығады. Сол біздің шаруа қожалықтар халыққа қол жетінді бағада өз өнімдерін үлесін қосып ұсынуды. Яғни Өзбекстан елімен келісімшартқа отырды. Биылғы жылға, иә. Биылға. Ал бұрын сіздерде қандай елдермен немесе өңірлермен келісімшарт болды? Бізде өңірлермен енді келісімшартқа әлде де мына күріш өнімдеріне басқа шінеден не әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация дейтін бар ғой, мен акционерлік қоғамы осы бағаны тұрақтандыру мақсатында біздің оңтүстік елдермен батыс қазақстан елімен келісімшартқа отырып қол жетімді бағада бағаны тұрақтандыру мақсатында келісімшартқа отырып жылдан жылға осы қызмет атқарып келе жатыр. Өткен жылда ол, биыл да болады. Ол жалғасын таба береді. Түсінікті. Яғни Өзбекстаннан бөлек өзіміздің еліміздегі батыс Қазақстан басқа да қалалармен келісімшарт бар, иә? Бар, иә, бар. Жалпы енді айтып жатсыз ғой, Өзбекстанмен басқа өңірлермен келісімшарт бар, бір бірімізбен тығыз байланыста болып, яғни алмасасыздар, иә, көкөністерді. Жалпы сапасы жағынан қандай біздің өзіміздің, яғни біздің өңірден шығатын көкөністердің? Біздің өңірден шығатын көкөністер сапасы өте жоғары. Жақсы. Себебі біздің ауыл шаруашылық тауар өндірушілер еккен дәнекілін гибрид тұқымды дәндер егеді, және де картоп өнімін айтатын болсақ элиталық тұқым немесе бірінші репродукциялық тұқымдар егіледі. Сонымен қатар картоп, сәбіз, пияз, қызылша да банағы жоғары сортта тұқымдар егіліп сапасы өте жоғары. Сақтауға да бәріне келеді біздің өнімдер. Түсінікті. Оны сіздер кәсіпкерлер еккен уақытта сіздер сапасын қалай егіп жатқанын бәрін бақылайсыздар ма? Жоқ, біз бақыламаймыз. Себебі өздерінің әр шаруашылықта өздерінің агрономдары бар. Біз егістік алқаптарын жұмыстың уақытында жүріп жатқанын бақылаймыз. Және де бағандай жетіспеген бағанағыдай үкімет тарапынан жетіспей жатқан су болсын, я басқа көздер болсын, сондай нелерді біз бақылап үнемі қадағалаймыз. Түсінікті. Жалпы осы егін шаруашылығында кәсіпкерлерде әсіресе көбіне қандай мәселе болады су жағынан немесе техника жағынан? Кәсіпкерлерде енді су жағынан біздер ондай проблемный вопрос болған жоқ. Жалпы мәселелер, қандай мәселелер туындайды жалпы осы егін шаруашылығында кәсіпкерлер бойынша? Қандай сіздерге, қандай мәселемен келеді көбінесе? Біздерге енді келетін мәселелер биылында аса қауіпті зиянды организмдер бар ғой, шегетке, шалғын көбелек дейміз. Сол бағытта биылда енді жоспарлап отыр, енді шалғын көбелек кейбір аудандарда болады деп жоспар бар. Сонымен қатар саяқ шегеткелерге сол бағытта қандай шаралар жүріп жатыр деп сондай сұрақ пікірмен хабарласады. Жалпы біз енді түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз, және де биылғы жоспарланған егіс алқаптарына улау
жұмыстарына қазір таңда мемлекет сатып алу жүйесі конкурсы өтті, жеңімпаз анықталды. Біз сондай мына бұлау жұмыстары жүргізетін хабарлап айттық. Мана айтып өткендей су мәселесі бойынша судың субсидиялау ережесіне биыл өзгеріс енгізген болатын. Әр шаруа қожалық су есептегіш құрылғы арқылы ақша төленеді деп. Ендігі қазір үкіметтен ауыл шаруашылығы министрлігінде өзгеріс енгізіліп жатыр. Енді шаруа қожалықтары енді қиындық туғызбайды. Бұрынғы былтырғы тәсілмен төленеді деп сондай болжам бар, сондай өзгеріс енгізіліп жатыр. Жалпы енді шаруашылықтар қатысқан сұраған уақытта біз қолымыздан келгенше заң шеңберінде бәрін көмектесіп жатырмыз. Жалпы енді үлкен күрделі мәселелер жоқ шаруа қожалықтарда. Жалпы егіс алқабында сондай. Яғни су жеткілікті. Су жеткілікті, бәрі жеткілікті. Жеткілікті үкіметтен бөлініп отқан субсидиялар бәрі жеткілікті. Тек жұмыс жасайтын адам болса, бәрі көмектесіп жатыр. Түсінікті. Жаңа айтып өттіңіз ғой, зиянкестер жөнінде. Яғни егінді сақтау бойынша осы зиянкестерден сақтау үшін жалпы қанша қаражат бөлінді сол жұмыстарды атқару үшін биыл? Енді биыл жергілікті бюджеттен 69 миллион теңге қаражат бөлінді. Осы 11 миллионы шалғынкөлікке, қалғаны саяқ шегеткеге. Осы қазіргі таңда конкурс саяқ шегеткен мемлекет сатып алу конкурсы аяқталып, жеңімпаз анықталды. Енді шалғынкөліктің сатып алу конкурсы жүріп жатыр. Болжам бойынша осы мамыр айының 20-тан осы аяғында олау жұмыстары басталады деп болжам бар. Яғни мамыр айының аяғында басталады. Қашан аяқталады? 23-24 күн ішінде аяқталады. Түсінікті. Былтыр осы зиянкестерден зардап шегіп шығын болды ма жалпы осы егін шаруашылығында? Зиянкестен былтыр шығын болған жоқ. Бір айта кететін шаруа біздің үкімет ана жергілікті атқарушы орган арқылы бюджеттен бөлініп отырған қаражат бұл шаруа қожалықтарының егістік алқаптарын уламайды. Айналадағы өз көзделген очаг дейміз, осы былтыр өздерінің шегіртке зиянкестер өздерінің ұйықтаған жерлерінде биыл сондай жерлерде фитосанитарлық инспекция өздері сол жоспарлап сол жерді көздеп сол жерді уланады. Ал қалған егістік алқап та шаруа қожалықтар өздері олау керек. Ол заңда көзделген өзінің территориясында зиянкестер олау жұмыстарын өздері жүргізеді. Өздері міндет, үкімет оны уламайды. Яғни әр шаруа қожалығы өз міндетті улау. Ал бана кеткен пестицидтерді уды. Ол кеткен уларды несін тиісті құжаттарын тапсырып оған субсидия төленеді. Біз соған субсидия төлейміз. Түсінікті. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, осы зиянкестер көп, кәсіпкерлердің көбі осындай мәселе бойынша келеді деп. Жалпы қай ауданнан көбірек осындай сұраныс көп түседі? Енді қай ауданы болғанда Махамбет ауданы бар. Енді бұдан қоса мына Құрманғазы ауданы, Исатай ауданы, мына саяқ шегеткілер құмды жайылымдар, жайылым астаном жайылым жерлерде мына саяқ шегеткілер Құрманғазы ауданында, Қызылқоға ауданында. Сол жақтан астаном. Түсінікті. Рахмет жауабыңызға. Енді келесі сауалым осы айтып жатырмыз, барлығымызға белгілі осы Махамбет ауданы бізде ауыл шаруашылығы саласы жақсы дамыған, жері шырайлы, көкөніс өсуге жақсы жер деп айтып жатырық. Жалпы былтыр үлкен қателеспесем үлкен жылыжай ашылды, иә, Махамбет ауданында. Жалпы осындай жылыжай салуға кәсіпкерлердің қаншалықты қызығушылық танытады? Осы бойынша айтып өтсеңіз. 2023 жылы қаңтарда ашылды ғой, Махамбет ауданында, Ақжайық ауылында Жұмағалиева шаруа қожалығы 4 гектар жылыжай кешені ашылып, қазіргі таңда өз жұмысын жасап жатыр. 2 гектар көкөніс, қияр, 2 гектар қызанақ өсіріп жатыр. Қазіргі таңда өз өнімін ұсынып жатыр. Бұндай шаруашылықтар үлкен бұл производство теплицасы дейміз ғой.
ондай шаруашылықтар тип жылыжай бізде тағы да мына Махамбет ауданында Бейбарыс ауылдық округінде Айдана агро шаруа қожалығы 5-6 гектар жылыжай құрылысы жүріп жатыр. Ал енді қызығушылық енді ауыл тұрғындардан да облыс тұрғындардан да қызығушылық бар жылыжай кешенін салуға. Енді бұл енді үлкен производство теплица болғасын, ода үлкен қаражат қажет етеді. Бұған қарамастан шағын шаруа қожалықтар, жеке дара кәсіпкерлер қазіргі біздің жылыжай құрылысын салу дамып келе жатыр. Махамбет ауданында болсын, Атырау қаласында болсын, енді биыл да Мақат ауданында 2 жылыжай құрылысы бастап жатыр. Шағын бір 500 квадрат, 1000 квадрат шаршы метрдей құрылыс жасап жатыр. Яғни қызығушылық танытады, иә? Қызығушылық танытып жатыр. Жалпы қанша жылыжай бар сонда осы облыста? Облыста бізде 45 үсті 45 жылыжай бар. Үлкенді бана айтып отқан 1000 шаршы метрден жоғары. Бізде енді 20 қателеспесем 25-26 гектардың шамасына тұратын жылыжай бар Атырау облысы бойынша. Бұл жылыжай құрылысын жылдан жылға дамып келе жатыр. Қызығушылық көп шаруа қожалықтарда. Яғни жаңа өзіңіз айттыңыз, бұндай жылыжайды ашу үшін, жалпы бастау үшін үлкен қаражат керек етеді деп. Жалпы осындай жылыжай саламын деген ниетті кәсіпкерлер болса, сонда бастаймын деген кәсіпкерлерге жалпы мемлекет тарапынан қандай көмек көрсетіледі? Мемлекет тарапынан жылыжай құрылысына бекітілген стандартқа сәйкес жылыжай құрылысын салған бойда аяқтап құрылыс аяқтап болғасын мемлекет тарапынан субсидия төленеді. Әр нәрсеге құрылысқа да оборудование алған құрылғыларына бәріне субсидия төленеді. Сонымен қатар жарық, электр жарығына, газге де, тұқымдарға да, пестицидтерге бәріне сол секілді бәріне төленеді. Ендігі қазір таңда жұмыс жүргізіліп жатыр. Хозяйственный теплица дейміз, бана айтып отқан 1000 шаршы метр, одан жоғары шаршы метрлердің сол бекітілген нормативке сәйкес кеткен шығындарын төлеу өтеу мақсатында облыстық ауыл шаруашылық басқармасы құжаттарын дайындап жатыр. Мына чтобы хозяйстволарға мына газ коммуникация кеткен сол нелерін төлеу үшін сондай жұмыстар жүріп жатыр. Бекітілгесін шаруашылықтарға хабарланады. Рахмет жауабыңызға. Азат Салаватұлы, сұхбатымызды жалғастырайық. Жаңа айтып жатсыз ғой, субсидия төленеді деп жаңадан бастап жатқан кәсіпкерлерге. Енді жылыжай ашамын деп сондай жаңа кәсіп бастауға ниетті адамдарға бір арнайы қолдау ретінде қаражат беру, пайызсыз мысалға несие беру дегендер қарастырылған ба үкімет тарапынан? Сұрағыңызға рахмет. Үкімет тарапынан енді пайызсыз қаражат жоқ. Үкімет тарапынан төмен пайызбен аграрный кредитный корпорация арқылы ең төмен пайызбен 5%-дан жоғары несие беріліп жатыр. Ал неге үлкен жылыжай кешенін салу үшін де бұған енді кіші айтты ғой, қаражат қажет етеді, инвестор инвестициялық жоба болып есептеледі. Болғанда енді үлкен сондай ниетті кәсіпкерлер болатын болса, болғанда үкімет тарапынан несие беріледі. Түсінікті. Рахмет жауабыңызға. Енді осы қазіргі өңірдегі жағдайға байланысты тоқталсақ, осы төтенше жағдай кезінде егін шаруашылығын су шайып кету деректері тіркелді ме? Жалпы осы Махамбеттегі жайылмалар бар, оларға зақым келіп жатқан жоқ па қазіргі уақытта? Қазіргі уақытта енді бәрімізге мәлім, көктемгі өр суы келу науқанында қазір су көп мөлшерінде келіп жатыр. Біздер енді Индер ауданы мен Махамбет ауданы жайық бойында орналасқан, қазіргі таңда су басу қаупі бар аумақтар, су басқан аймақтар да бар. Қазір тіркеліп жатыр, күннен күнге ұлғайып келе жатыр. Махамбет ауданында уже тіркеліп жатыр, еккен егіп қойған егістік алқаптарда суға батып жатыр. Сонымен қатар су деңгейі келеді деп
мынандай қорыққан шаруа жалықтар бар, екпей тұрған шаруа жалықтар да бар. Екпеген шаруа жалықтың жерлерінде су басу орын алып жатыр. Енді су деңгейі әлі тоқтаған жоқ. Ондай фактор тіркеліп жатыр. Атырау қаласында да іргелес хозяйстволарда сондай бір су басу орын алу нелер тіркеліп жатыр. Сонда су шайып кету деректері тіркеліп жатыр, иә? Яғни сонда қанша жылыжайды басып кетті, оны айта аласыз ба? Енді жылыжайды айтсақ, Махамбет ауданында 2 гектар, 2 шаруа қожалықтың 1-1 гектардан су шайып кетті. Махамбет Атырау облысында әлі тіркелген жоқ, Атырау қаласында. Ал Махамбет ауданында 2 гектар жылыжай су басты. Енді осы басып кетті деп жатсыз, иә, жылыжайда егін алқаптарын. Жалпы осы су тасқынына байланысты биыл көкөніс, жеміс-жидек тапшы болмайды ма? Енді оны айту қазір тапшы болмайды деп айтуға да оңай емес. Себебі қазір енді айтып отырмыз, су деңгейі тоқтаған жоқ, егістік алқап ұлғайып келе жатыр деп айттық қой. Енді бұл айту оңай емес. Су деңгейі осы тоқтаған жағдайда кейінгі мына шаруа жалықтар егіс жұмыстарын уақыттар болса жалғастыратын болса, енді оны тапшы болмайды деп үмітіміз бар. Жалпы қазір айтуға қиындық туып тұр. Жалпы осы сіздерде егін егу жұмысы осы сәуір айында басталды, иә? Осы су тасқыны кезінде қалай жүргізілді жұмыстар? Сіздерге қиындық туғызған жоқ па? Енді су тасу уақытында хабарланды, шаруа қожалықтар бәріне хабарланды. Әр шаруа қожалық өзінің егістік алқаптарын, өздерінің ауыл шаруашылық техникалары бар, судан қорғау бөгеттерін жасады. Содан қарамастан үкімет тарапынан да жайық ауылдың аймағында орнатқан шаруа қожалықтар бар ғой. Бәрінде бөгет салу жұмыстары жүргізілді. Ал енді үлкен хозяйстволар өздерінің қоршау жұмыстарын жүргізді. Түсінікті, рахмет. Енді осы егін шаруашылығы саласында тыңайтқыштарды субсидиялау мақсатында қандай жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі уақытта? Енді субсидиялауға документ әлі тапсырған жоқ. Қазіргі таңда Қазазот акционерлік қоғамы арқылы аммиак селитрасына біздер шаруа қожалықтары келісімшартқа отырып, қазіргі таңда уже 6 вагон жеткізілді шаруа қожалықтарға. Енді қазіргі таңда жеткізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кейін шаруа қожалықтары тыңайтқыштарын алғаннан кейін, пайдаланғаннан кейін, өтініштерін ұсынғаннан кейін субсидия төленеді. Яғни әлі субсидия төлеу әлі жұмыстар басталған жоқ. Түсінікті. Енді жаңадан бері айтып жатсыз ғой, техника жеткілікті деп. Осы техникаға тоқталсақ, жалпы арнайы техникамен қамтамасыз ету бағыты бойынша айтып берсеңіз, осы яғни егін шаруашылығы техникасыз іске аспайтыны белгілі, иә? Оларды субсидиялау немесе сатып алуға көмек көрсету қалай жүргізіледі? Енді ауыл шаруашылық техникасын алу үшін мен айтып отырмын, аграрный кредитный корпорация сосын Қазагрофинанс дейтін ауыл шаруашылық техникасын манағыдай лизинг арқылы төмен пайызбен беретін сондай бір мекеме бар. Сол шаруашылықтар бізге келеді, әр ауданға барады. Қандай бағытта енді жаңадан бастап жатқан шаруа қожалықтар болса, өзіңіздің территориальный ауыл шаруашылық басқармасына барады. Сол кезде жүгінген кезде біздің райондар банк деңгейлер айтып отырмыз ғой, сол нелермен тығыз байланысып кеңес жұмыстары жүргізіледі. Біздер енді лизинг бағдай шаруа қожалықтарға беріліп жатыр. Ешқандай кедергі болып жатқан жоқ. Ауыл шаруашылық техникасын ала алмай жүрмін дейді, ондай фактор келген жоқ. Әр уақытта халыққа біз үлесіміз қосып жатырмыз, алып өзінің шаруашылығын дамытуға. Түсінікті, рахмет жауабыңызға. Енді осы маман
тапшылығына тоқталса, сіздерде жалпы осы егін шаруашылығында маман тапшылығы бар ма? Жалпы енді осы ауыл шаруашылығы, егін шаруашылығы, мал шаруашылығына келгенде көтерілетін мәселелердің бірі осы жұмыс күші, иә? Өкінішке қарай жергілікті азаматтар мұндай жұмысқа баруға, жұмыс істеуге көп асықпайды. Жалпы қай жақтың адамдары келіп жұмыс істейді бізге? Біздің өңірде енді ауыл шаруашылық саласы өзі енді мезгілсіз уақытқа 8 сағат біз мезгілге қарамайтын таң атып түн батқанша жұмыс жасайды. Біздің жергілікті халықтар бұндай жұмысқа қызығушылығы төмен. Себебі барат енді жұмыс уақыты айтып отыр қой. Енді егін уақыты күтпейді. Жұмыс жасай беру керек, таңертең кешке дейін. Жергілікті халықтар жұмысқа баратын болса, жұмысқа барады. Демалыс уақыты болады, режим работы келмейді, сол себептен қызығушылық өте төмен. Қаражатты, заработная плата, айлық ақысын бәріне шаруа жалдар жақсы көрсетіп береді. Сонымен жұмыспен қамту арқылы ұсыныстарын береді. Сұраныстарын, онымен ешқандай тұлғалар келмейді, қызық танытпайды. Сол себептен бізде шетел азаматты, Өзбекстан азаматын шаруа жалдар алып жатыр. Үкімет тарапынан арнайы бөлінген рұқсат квотасы дейміз, квота бар. Сол квота арқылы биыл 800 өзбекке квота бөлінді Атырау облысы бойынша. Енді сол шаруа жалдар сол шетел азаматтарын алып жұмысқа тартып жатыр. Яғни жергілікті азаматтарының қатары аз, иә? Аз, иә. Жұмысқа қызығатын. Ал тек Өзбекстаннан келеді ме бізге? Бізде Өзбекстаннан Өзбекстан азаматтар. 800 дедіңіз бе? 800 азаматқа квота бөлінді жалпы. Енді ол 800 адам түгел келген жоқ, рұқсат берілген. Енді әлі де шаруашылықтар сұраныс беріп алады. Ал былтыр ше қанша азамат жалпы өзге елден келді жұмыс істеуге? Былтыр 680 адам келді, өзге адамдар. Яғни жыл сайын артып келеді, иә? Артып келеді. Жалпы оларға биыл қанша квота бөлінді? Квота айтып, биылға Қазақстан, Өзбекстан азаматтарына Атырау облысы 800 квота бөлінді. 800 адамға рұқсат берілді. Түсінікті. Енді осы егін шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерге, шаруаларға арналған қандай бір көмек ретінде берілетін немесе жаңадан бастайтын кәсіпкерлерге бір соларға көмектесетін жоба бар ма сіздерде? Онда енді көмектесетін біздер жоба жоқ. Жоба болғанда біздер енді егін шаруашылығын дамыту мақсатында шаруа қожалықтар келеді, например, айналысқысы келетін, бағатын сұрайды, осы айналысқысы келеді деп, мал шаруашылығын айналысқысы келеді, егін шаруашылығын айналысқысы келеді. Қалай бастарын білмейді? Қалай бастарын білмейді сол бақытты, біз өзіңнен сұраймыз, қандай бағытта қызығушылық бар. Сол бағытты біз жұмыстар бағыттаймыз. Егістік алқабына да мал шаруашылығына. Енді әр келіп отқан шаруашылық, бастайын тұрған үміткер өзінің қай бағытқа қызығушылығы бар, сол бағытқа кеңес беріп, бағыт-бағдар көрсетеміз. Түсінікті. Енді Азат Салаватұлы, осы алдағы уақыттағы жоспарларыңыз қандай? Қандай да бір жобаларыңыз іске қосылады ма, осы бойынша толықтырып айтып өтсеңіз? Енді алдағы уақытта біз жобаларымыз бар. Енді Атырау облысында бір жаңбырлату технологиясын айтамын, дождевальный агрегат деп. Сондай жинайтын завод секілді сондай бір жоба ашқымыз келіп отыр. Жаңағы қойма, көкөніс қоймасы, құрылысы, сондай құрылыстарды бастап жатыр кәсіпкерлер. Сондай жобалар бар, үлкен жобалар. Және де Атырау облысы бойынша мал азық дақылдарын жаңбырлату технологиясы арқылы ұлғайту жұмыстарын жүргізуге. Себебі біздің Атырау облысы қуаңшылық ауданның бірі мал азығын дайындау мақсатында.
Түсінікті, Азат Салаватұлы, уақытыңызды бөліп, біздің студияға келгеніңізге сізге алғыс білдіреміз. Құрметті телекөрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Осымен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Бүгін бізде студияда қонақта болған ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы, егін шаруашылығын дамыту бөлімі басшысының міндетін атқарушы Азат Қапанов. Сіздермен бірге болған мен Ақмарал Бейсенбаева. Әр дүйсенбі сағат 19:00-де әлеумет бағдарламасында жүздескенше аман сау болыңыздар.